Сәлем достар, бүгін біз сіздермен түскі асқа керемет дәмді борщ пісіреміз. Ол үшін отқа су қойып, оның үстіне сүйегі, жілігі бар етімізді саламыз. Тұз қосамыз және қайнағанын күтеміз. Етіміздің асты қайнаған бойда сорпаның тосабын аламыз. Оттың астын орташа қылып, қақпағын жауып, 1 сағаттай пісіреміз. Етіміз піскенше зажарка әзірлейміз. Ол үшін отқа май құямыз, оның үстіне пияз салып қуырамыз. Пиязымыз сарғыштана бастаған кезде үккіштен өткізілген сәбізімізді үстіне саламыз. Сәбізіміз 1-2 минуттай қуырылып алған соң, үстіне үккіштен өткізілген қызылшамызды саламыз. Араластырамыз. 1 ас қасық томат пастасын саламыз. Жарты лимонның сығындысын қосамыз. Және пісіп жатқан сорпамыздан 1-2 кесе қосып, қақпағын жауып, 20 минуттай бұқтырамыз. Етіміз піскен соң, оны сорпадан алып шығамыз. Сорпаның үстіне туралған картопымызды қосамыз. Картоппен бірге 1-ден 40 қабатымызды қосамыз. Қуырылған зажаркамызды қосамыз. Дәміне қарай тұз, бұрыш саламыз. 20 минуттай орташа отта пісіреміз. Сорпамыз піскенше әзір болған етімізді турап әзірлеп қоямыз. Бізде осындай керемет дәмді борщ әзір болды. Бізбен болғаныңызға үлкен рахмет.